Сәлем, достар! Сендермен бірге Матрикс және де мен бүгінгі видеода алдыңғы мини конкурстың жауабын шығаратын боламын. Ол үшін маған мына фортуна қажет болады. Енді мына фортунаның арқасында мен жеңімпазды анықтайтын боламын. Ендеше, міне, бастаймыз. Үшінші орын, 250 теңге. Кеттік, тез, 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 тез. Дауысын шамалы азайтпасам болмайтын сияқты қазір. Марвин, сен фит жүйесін ашпағансың. Мен сені көріп қойғанмын, сен фит жүйесін ашпағансың. Марвин, кешір. Хан қызы, хан қызы, сен менің каналымнан 250 теңге ұтып алдың, өйткені сен фит жүйесін ашып, ол спонсорларға тіркеліп, мен видеома лайк басыпсың. Және де кеттік, екінші орын, 450 теңге. Мен сенде, сіз подписчиктерім, сендерге көрсетпей тексеріп жатырмын, өйткені мен өйтіп істеп жатсаң болмай, сенбей жатсаңыздар, өздеріңіз тексеріңіздер. Топ пацан, топ пацанды, міне, топ пацанды сіздердің көздеріңізше тексерейін енді. Топ пацанды, топ пацан, топ пацан. Қазір комментарияма түсейін. Топ пацан дегенді мен кездестіргем. А, міне, топ пацан таптым ғой, бірден таптым ғой. Досым, сен спонсорларға тіркелмепсің, кешір. Көрдіңіздер ғой, достар, өйстіп, өйстіп тексеріп тұрмын. Енді спонсорларға тіркелмеген. Кеттік, тағы 450 теңге ұтам алдым. Енді кім, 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 кім? Жалғас, Жалғас, сені тексеріп тастайық. Міне, енді сен, сіздердің көздеріңізше тексерейін деп шештім, өйткені жаңылды тексерді. Шынымен Хангейсті мен тексеріп қойғам. Сенбесеңіздер, қазір ақ өздеріңіз де тексеріп көріңіздер, мен комментариямда тұр. Қазір, қазір, қазір ананы тауып алайын. Жалғас деген, Жалғас, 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 Жалғас жоқ қой. А, міне, вт ашық дейді. Ол жаққа керек емес. Досым, сен спонсорларға кәдімгідей тіркелмегенсің ғой. Досым, кешір, сен спонсорларға тіркелмепсің. 450 теңге ұта алмадың. Бәріңе берерім, просто бұл конкурс әділ өтсін деп өйстіп істеп жатырмын. Міне, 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 Нұра kz, Хора kz, Нұра kz па, сондай. Нұра kz, Нұра kz, Нұра kz, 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 Нұра kz. Газ, газ, газ. Досым, сені тауып алайын. А, міне. Қой, досым, сен маған лайк басып қойыпсың. Ей, еще, досым, сен точно спонсорларға тіркеліпсің ғой. Досым, рахмет, сен менің каналымда 450 теңге ұтып алдың. Ендеше, досым, саған маған ВК да жаз, саған ақшаңды аударатын боламын. Енді МВП аккаунтты көреміз, достар. МВП аккаунт, МВП финал ғой, достар. МВП кім алады? Кім алады МВП? Кім алады? Феликс дейді. Ё-моё, Феликсті іздеп табайық енді. А, міне, сразу таптым ғой, достар, сразу таптым ғой. Енді естіп, естіп, міне, Феликс, сен фит жүйесін неге ашпадың? Саған мүмкіндік келіп тұрды ғой МВП аккаунт алуға. Мә, досым, мүмкіндік еді сенде. Енді тағы да Енді, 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 енді. Фоди дейді. Не Фоди дейді, Фоди, Фоди. Фодиді тексеріп тастайық. Фоди, Фоди. Міне, сіздер Хангизді көрсете салайын енді. Сенбей жатқан шығарсыздар. Мұны Хангиз, Темка кез жазылған, рахмет жазылған, Бақош жазылған, Ерке кез жазылған. Болды, достар, көрдіңіздер ғой. Еще міне бірінші лайк басқан. Енді көрдіңіздер ғой. Енді маған Жаңыл деген тауып алу керек, Жаңыл деген пацанды. Кім еді аты? Фоди. И, Фоди, Фоди, Фоди. Мен сені білем ғой. Жаңылдың ана бірінші жақтарда тұр едің ғой. Фоди, а, міне, Фоди. Фоди. Ну, Тимко Киз. А, жоқ. Ей. Рахмет болады, екінші. Үшінші. Менің каналыма жазылыпты. Енді, достар, МВП аккаунтқа да келіп жеттік. Бұл финал. Енді, достар, крутить басайын деп жатырмын. Бастым. Енді кім ұтады? Тексермей бере саламын, тексермей. Достарым, тексермей бере саламын, тексермей. Тексермей берем. Достар. Ана, тексермей берем дедім, достар. Енді тексермей берем дедім. Хангиз менің каналымда МВП аккаунт ұтып алды, достар, МВП. Енді, достар, Хангиз маған ВК-да жазыңдар. Приздарыңды алу үшін, приздарыңды алу үшін маған ВК-да жазыңдар енді. Сол приздарыңды ВК-да беретін боламын. Енді, достар, менің каналымда тағы да мини конкурс шықсын десеңдер, онда менің каналымда 400 пот болған, 400 пот болған кезде менің каналымда премиумға мини конкурс болатын болады.